Алтын балта. Ертеде бай мен кедей көрші болады. Кедей диірменге барса, байдың балтасын сұрап алды. Бір күні кедей диірменге барып, балтасын алып жатқан диірменге түсіріп алады. Ол диірменшіге: «Балтамды алып бер», – дейді. Ол қолын диірменге салып, бір алтын балтаны алып шығады. Ол кедейден: «Мынау ма сенің балтаң?» – деп сұрайды. Кедей: «Жоқ, бұл менің балтам емес», – дейді. Диірменші қолын екінші рет салғанда, күміс балтаны алып шығады. Сонда диірменші оған: «Мынау ма сенің балтаң?» – деп сұрайды. Кедей: «Жоқ, бұл да менің балтам емес», – дейді. Сонда диірменші үшінші рет қолын салғанда, бір ағаш балтаны алып шығады. Ол кедейден: «Мынау ма сенің балтаң?» – деп сұрайды. Сонда кедей: «Иә, осы менің балтам», – дейді. Сонда диірменші: «Белің таза адам екенсің, сондықтан мына алтын балтаны ал», – дейді. Ол үйіне барып, не болғанын айтып береді. Балтаны ағып жатқан диірменге қалай түсіргенін айтады. Бай кедейдің айтқан бәрін қайталап істейді. Ол балтасын суға түсіріп, диірменшіге: «Балтамды алып бер», – дейді. Сонда диірменші алтын балтаны алып шығады. Ол байдан: «Мынау ма сенің балтаң?» – дейді. Сонда бай: «Менің балтам», – дейді. Диірменші оған: «Өтірік айтпа, мынау сенің балтаң», – деп, ағаш балтасын алып береді.